Облыс аумағында COVID-19 жұқторыудың 13 жаңа жағдайы расталды. Скрининг нәтижесінде Атырау қаласында 7, Теңізкен ауылынан 4 науқас анықталды. 2 науқас Құрманғазы ауданда тіркелген. Бір тәулікте облысқа коронавирустан 51 адам емделіп шықты. Қазіргі уақытта 334 адам үй жағдайында, модульдік ауруханада 74, 2-ші ауруханада 44, аудандық инфекциялық стационарларда 36 адам ем қабылдап жатыр. Теңізкен ауылындағы жұқпалы аурулар стационарында 53 науқас бар. Соңғы тәулікте COVID-19-дан бір науқас қайтыс болды вакцинациялау бойынша шаһарда бірінші компонентпен екі жүз отыз адам егілсе екінші компонентпен екі жүз мың адам егілген айта кетейік инфекцияның таралу қарқыны бойынша атырау облысы жасыл аймақта